Елімізде криптовалюта өндіретін майнерлерге талап күшеймек. Енді 2024 жылдан бастап олар өз капиталының 75%-на дейін Қазақстандық крипто биржаларға айырбастауға міндеттеледі. Бүгін мәжіліс отырысында цифрлық активтер туралы заң жобасы жан-жақты талқыланды. Қазір елімізде майнингпен заңды түрде айналысатын 50-ге жуық компания бар. Бұған дейін энергия тапшылығын тудырған 150-ден астам майнинг компаниясының жұмысы тексеріліп, олардың кейбіріне қылмыстық іс қозғалған. Энергетика вице-министрі Жандос Нұрмағанбетов мұндай компанияларды тіркеу мен жұмыс істеу тәртібі күшейгенін айтады. Елдегі электроэнергиясы біріншіден елдің халықтың, яғни және өнеркәсіптердің мүмкіндігін тұтынысын жабу керек. Осының бәрі толығымен жабылғаннан кейін қалған электроэнергия майнингке жібере алады. Бұл квотаны жүйелік оператор бекітіп береді, және бұл квотаның ішінде болатын бағаны аукцион арқылы, биржа арқылы сатып алу керек болады майнинг компаниялары. Яғни бұл жерде тек қана ішкі нарығын жауып болғаннан кейін сыртқа майнингке жібере аламыз деген қағидат.